әлемнің 9-шы аймағы. Шығыс пен батыстың үйлесуі. Мүмкіндіктер мекені. Ғажап әсерлі Қазақстан туралы маңызды жайттер, пайдалы бағыттар Routes and Notes бағдарламасында. Алып жатқан территориясы бойынша Ақтөбе облысы Қазақстанның 9-дан 1 бөлігін құрайды және ең ірі Еуропа мемлекеттерімен бәсекелес бола алады. Инвестициялық тартымды Ақтөбе аймағы көптеген іскер адамдарға жақсы таныс. Бірақ оның бай табиғаты облыстың солтүстігіндегі орманды тау шатқалдары, орталығындағы жазық даласы, оңтүстігіндегі бархан құмдары туралы көпшілік жақсы білмейді. Ақтөбе облысына саяхат жасап, сіз бірегей археологиялық, геологиялық, табиғи ескерткіштермен қонақжай халықтың тарихы және мәдениетімен таныса аласыз. Осыдан 150 жыл бұрын Батыс Қазақстан территориясында қамалдар құрылысы басталған еді. Олар Ырғыз, Қарабұтақ, Лек және Қарғала өзендерінің жағасында пайда болды. Бірнеше қамалдардан тұратын бекіністер 1869 жылы Ақтөбе атауына еленді. Ақ төбенің баурайында қаланың тарихи бөлігі орналасқан. Ақтөбеде уақытты қызықты және тиімді өткізе аласыз. Мұнда театр, филармония, кинотеатрлар, ойын-сауық орталықтары, жайлы қонақ үйлер бар. Зерікпейтініңіз сөзсіз. Аяғыңызды аттап басқан сайын өзіңіз үшін жаңа дүниелер ашасыз. Ақтөбе қаласының мұражайларында бірегей жәдігерлер сақталған. Оларды тек осында көруге болады. Ежелгі аңдардың қалдықтары 1912 жылы әлемде тұңғыш рет Ырғыз аймағында алып сүтқоректі жануар Индрикатерия сүйектер табылған. Бұл ұзындығы 8 метрді құрайтын ірі жануар жергілікті ормандарда мекендеген екен. Ал Лек өзенінің жағалауында бұғы мүйіздері алғашқы жаратылған бұқаның бас сүйегі және осыдан миллион жыл бұрын құлаған метеорит қалдықтар табылған. Айтпақшы диаметрі 13 километрді құрайтын кратерде бірегей орын. Ол жерге барсаңыз тасқа айналған ұлулар мен маржандарды және қара немесе жазыл түсті шыныға ұқсас тектиттерді табаласыз. Бұл ғалымдардың пайымдауынша тектиттер жарылыс кезінде қайта балқытылған жер түрі десе, басқалары комета ядрысы құрама осы заттардан тұрады дейді. Что более 300 миллионов лет назад на этой территории, где сегодня Ахтубинская область, была часть Древнего океана, Древнее море. 300 миллионнан астам жыл бұрын Ақтөбе облысының территориясында ежелгі мұхиттың бөлігі болған. Мұнда тіпті ежелгі тұрғындардың қалдықтары табылған. Бұл жерде қалың орман болғанын бүгінгі күнгі табиғат ескерткіштері дәлелдей түседі. Бізде қарағаш, қайың сонымен қатар жер шары жасыл түске бояла бастаған кезеңде пайда болған ағаш түрлері бар. Қалың ормандарда аңдар кездескен. Осы орайда үлкен Индрикатерийді айтуға болады. Ол жер шарының алғашқы сүт қоректі жануары. И ходил по этим лесам большой-большой Индрикатерий. Одно из первых млекопитающих планеты Земля. Ақтөбеліктер дәл осы жерде кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлова дүниеге келгенін мақтан тұтады. Гитлер фашистерімен шайқас кезінде пулемет оғынан ешкім бас көтер алмай қалғанда 19 жасар Әлия Молдағұлова шабуылға шақырған. Метагалактикалар, жұлдызды жүйелер, жер шары эволюциясы және басқа да біздің әлемді қоршаған көптеген нәрселерді осы жерден көре аласыз. Ақтөбе планетария қаланың басты көрнекті орындарының бірі.
Ақтөбеде көгершін өсірушілер клубы бар. Осындай клубтар Қазақстанда көп емес екенін атап өткен жөн. Кептер ұстайтындар мен байланыстың жоғалуынан кейбір түрлері жойылып кеткенін мамандар тілге тиек етеді. Мұндай олқылықтарға жол бермеу үшін Ақтөбеде декоративті құстар көрмесі жиі өткізіліп тұрады. Орталық стадион – қаланың басты футбол аренасы және Ақтөбе футбол клубының үйі деуге болады. 1975 жылдан бері орталық стадион қалаға көрік беріп тұр. Бұл тек футбол ойынын арналып салынған бүкіл кеңес одағындағы алғашқы бірегей құрылыс болған. Мұндағы алғашқы матч сол кезде КСРО-ның екінші лига чемпионатында ойнаған Актюбинец футбол клубы мен Мәскеулік ЦСКА арасында болған. Облыстың жасанды ғажайып орындарының бірі Қарғалы су қоймасы. Акваторияның аумағы 30 шаршы километр. Жағалық сызықтың ұзындығы 45 километр. Қарғалы су қоймасы тәжірибелі балықшылар арасында танымал орын. Мұнда мөңке балық, тұқым мен сазан аулауға болады. Шортан балық аулауды ұнататындардың жолы болары анық. Өйткені су қоймада шортан балық өте көп кездеседі. Ал элиталы балықтарды қалайтындар бұл жерге қыс мезгілінде келеді. Қаңтар айының ортасында сиг ала бастайды. Су қоймасына жақын маңда шаруа қожалық орналасқан. Онда бекре, тұқы, бақтақ, балық өсіріледі. Дәл осы аймақта табиғи сарқырама мен ата әйгілі тілсіз ауыл орналасқан. Тілсіз немесе мылқау ауыл археологиялық ескерткіш. Оның құпияға толы атауы есімін ешбір жан білмеген көріпкел кісімен байланысты. Жергілікті аңыз бойынша халық ол адамға толғандырған мәселелерін талқылап, көкейдегі сауалдарға жауап іздеп баратын көрінеді. Бірақ көріпкелдің өзі адамдардың алдына шықпаған. Оның көргендерін халыққа жеткізетін әйел болған екен. Ауылдың мылқау аталуы да сондықтан болар. Мұнда барлығы үнсіз жасалып отырған. Қолдан жасалған жүз көлдің өлке, қарағай, орманы, аралас орман, қырық құлақ өсімдігі өсетін бірегей орындар мұның барлығын Батыс Қытай, Батыс Еуропа көлік коридорының бойында орналасқан Мәртөк ауданынан кездестіруге болады. Ойыл ауданы тарихи тұрғыда аса қызық орын. Бір кездері мұнда Ұлы Жібек жолының бойында орналасқан танымал Көкжар жәрменкесі өтетін. Бүгінгі күнге дейін оның сауда орындары сақталып қалған. Сонымен қатар туристер Қарағай орманы және Барқан құмдарына бара алады. Мұнда әртүрлі дерттерге шалдыққан жандарды құммен емдеу әдісі қолданылатынын атап өткен жөн. Құммен емдеу шаралары туралы алғашқы мәліметтер Вавилонның мұнарасына жазылған кестелерінде бар. Бұл емдеу шаралары псамотерапия деп аталады. Егер сөзбе-сөз аударар болсақ, жылы құмдармен емдеу. Ырғыз ауданы құстардың сұлулығын тамашалауды ұнататын жандар үшін таптырмас орын. Мұнда алқызыл қоқиқазды кездестіруге болады. Осы орайда бүкіл әлемде бірнеше мың ғана қоқиқаз қалғанын атап өткен жөн. Әдемі атауға ие шаһар халқының бай мәдениетін сіңірген. Қазіргі Ақтөбе барлық жаңалықтарға ашық, бірақ дәстүрін көздің қарашығындай сақтап келеді. Ал қала тұрғындары жерлестерінің ерлігін мақтан тұтады. Өздерінің футбол командаларына жанкүйер болады және әрбір күнді қуанышпен қарсы алады.